Жамбыл облысына жұмыс сапармен келген Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары Жамбыл ауданына да ат басын бұрды. Аудандағы құс фабрикасы мен іргетасы қаланып, бой көтеріп жатқан жаңа мектептің құрылыс жұмыстарымен де танысты. Сонымен қатар жергілікті жұртпен жүздесіп, бірқатар мәселелер Бұқарамен бірге талқыланды. Толығырақ әріптесім Нұрлан Әбдікәрім әңгімелейді. Депутаттардың аудандағы сапары аса даму құс фабрикасынан басталды. Айта етейік, 2014 жылы жұмысын бастаған фабрика бүгінгі күні бір мезетте 250 мың бас сауық пен 270 мың бас балапан өсіріп отыр. Қуаттылығы жылына 70 миллион дана жұмыртқа шығарып, 200 тонна ет өндіре алады. Ал өнімдері Ауғанстан мен Тәжікстан мемлекеттеріне экспортталуда. Айына 6 миллионға дейді. 200 мың дейді күнде. Неше адам жұмыс жасайды? Орташа айлық 80 мың. Сапарлатып келген қонақтар әрі қарай Нұр Отан партиясы аудандық филиалында азаматтарды жеке сұрақтармен қабылдады. Тұрғындардың дені жер, газ, ауылдық округтегі мектеп тапшылығы, әлеуметтік жәрдемақы жайлы мәселелерді көтерді. Кездесу барысында Бұқара базыналары бойынша депутаттар жергілікті атқарушыларға тиісті тапсырмалар жүктеп, өз бақылауларында болатындығын жеткізді. Артынша облыс әкімінің пилоттық жобасы аясында Бесағаш ауылының тұрғындарымен тілдесті. Жаңалық деп айтайын деп келген жоқ. Біздің мақсатымыз халықты мынау әлеуметтік көмек жағынан мынау халықтың тұрмысы қалай екен, әл ауқаты қалай екен, соны біл деп жіберген бізді. Пилоттық жоба бойынша бұл елді мекеннің белсенділігі артқан. Ауылда 1176 аула болса, соның 1117-сі жобаның бірінші бағыты бойынша қатысуға өтініш білдірген. Ал мұнда халық ауыл шаруашылығына баса мән беріліп жатқанына ризашылықтарын білдірді. Алдымен біздер сіздерге рахмет, ақша беріп жатырсыздар. Мен мына 3 миллион, 4 миллион ақшаны жұмсаңдар, осыдан хабар өндіріңдер. Мейлі сүт өндіріңдер, ет өндіріңдер, басқа ауыл шаруашылығын өндіріңдер де халыққа беріңіздер. Ол бізге кішкене үстеме ақша болады, прибыль дейді. Көрдіңіз бе? Осындай бүкіл жұмыс істеп атқарғандарға сіздерге үлкен рахмет. Келген қонақтар Түркісіб ауылындағы 300 орындық жаңа мектептің құрылысымен де танысты. Сараптама қорытындысы бойынша жобаның сметалық құны 1 миллиард 266 миллион 866 мың теңге. Қаражат облыстық және республикалық бюджет бүйірінен бөлінген. Мамандардың айтуынша өткен жылдың тамыз айында басталған құрылыс көк шыққанша аяқталуы тиіс. Нұрлан Әбдікәрім, Әділбек Саммаликов, Жетшет Ньюс.